Бас ауырып, балтыры сыздаған адам ең алдымен дәрігердің дәрменіне жүгінеді. Сондықтан да бұл абзал мамандықтардың бірі. Медицина саласы өкілдерінің білім алуы бір университетпен шектелмейді. Ақ халаттылар өздерінің біліктілігін қызмет барысында да шыңдай береді. Былайша айтқанда дәрігерлік өмір бойы оқитын мамандық саналады. Травматология орталығына күн сайын ондаған адам келеді. Біреуінің аяғы сынса, енді бірінің денесін күйік шалған. Ақ халатты абзал жандар барлығына да қол ұшын созуға әзір. Солардың бірі Юрий Юзупчук. Оның Гиппократ антын қабылдап, дертке дауа дартып жүргеніне 10 жылдан асқан. Кез келген науқасқа жақсы қарап, олардың емделуіне толық мүмкіндік жасаймыз. Себебі ол біздің басты парызымыз деп кейіпкеріміз. Наше отделение оказывает травматологическую и ортопедическую помощь. Біздің бөлімше Қостанай қаласының тұрғындарына жарақаттар мен ортопедиялық ауруларға қарсы травматологиялық ортопедиялық көмек көрсетеді. Біз келген науқастың бәріне қолдан келгенше жәрдемдесеміз. Дәрігер мамандығын әбден меңгердім деп тоқмейілсуге әсте болмайды. Күн сайын өз-өзіңді жетілдіріп отыру керек. Антына адал, сертіне берік дәрігер адамның тәнін ғана емес, жанын да емдей алады. Айтпақша, бірнеше күннен кейін Юрий Юзупчук бастаған бір топ қостанайлық дәрігер біліктіліктерін арттыру үшін Түркияның Стамбул қаласына аттанбақ. Бұл да ақ халатты абзал жандардың ізденісін арттыру үшін жасалып жатқан үздік үрдіс. Биыл шетелдік сапарлар травматологиялық бағыт бойынша алғаш рет жүзеге асып отыр. Былтыр біз Израиль еліне біліктіліктерін арттыруға 20 маманды жібердік. Ол облыстық бюджет есебінен болды. Ал биыл барлық шығын шақырып жатқан елдің есебінен болады. Травматолог мамандығы асқан жауапкершілік пен жоғары біліктілікті талап етеді. Сол себепті реті келсе, ұдайы тәжірибе толықтырып отырған жөн. Айта кетейік, бүгінде Қостанай қаласында медицина саласының осы бағыты бойынша 34 маман еңбек етуде. Гүлсезім Шоқанқызы, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы.